сенбіде үш ауылдасын атып тастаған 21 жастағы Шалқарлы ұсталды. Таңғы 4:30-да оқ жарақаттарымен үш жігіттің жеткізілген полицияға Шалқар аудандық орталық ауруханасының дәрігерлері хабарлаған. Күдікті із суымай қолға түсті. Шалқар аудандық полиция бөліміне 102 телефон арқылы Шалқар аудандық ауруханадан хабарлама келіп түсті. Хабарламада Айтекебе көшесінен Шалқар қаласының Мерей сауда үйінің маңынан әртүрлі қару жарақатынан алған үш азамат түскендігі хабарлама келіп түсті. Ауруханада жеткізілген жарақат алған азаматтардың біреуі көз жұмды. Полиция қызметкерлерімен жедел іздестіру шараларының нәтижесінде ізін суытпай 21 жастағы жергілікті тұрғын анықталып, ол ұсталды. Сол күні ұқсас оқиға облыс орталығында да болды. Таңғы 9:30-да теміржол ауруханасына кеудесіне оқ тиіп жарақаттанған 21 жастағы жігіт түскен, оны аман алып қалу мүмкін болмады. Күдікті ұсталып, қылмысын мойындаған. Оқиға орнынан 16 калибрлі аңшы мылтығы табылды. Кісі өлтіру бабымен қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. Күдікті қамауда. Ал Алға ауданында 27 шілде күні ұрыс кезінде ұлы әкесін буындырып өлтірген. Алға ауданы Текқайын ауылының тұрғыны өлі денесі табылды. Сот медициналық зерттеу нәтижесінде жаңағы аталмыш адамның қылғындар өлтіргендігі анықталды. Участкілік полиция инспекторымен осы қылмысқа қатысы бар деген күдікпен қайтқан кісінің ұлы ұсталды. Оның айтуынша әкесімен сөзге келіп қалып, өзінің ауласында жіппен әкесін қылғандар өлтірген. Шаһарда көлік ұрлаған екеу аударылып қалды. Бірі жедел жәрдем көлігінде көз жұмды. Оқиға дүйсенбі күні түнгі сағат 1:05 кеткенде Заречный ауданында болған. Көлік иесі темір тұлпарын азық-түлік дүкенінің алдына қойып, кілтін тастап дүкенге кіріп кеткен. Осыны пайдаланған екі жігіт ВАЗ-2110 көлігін айдап оқиға орнынан қашып кетпек болған. Алайда көп ұзамай аударылып қалды. Бірнеше километр жүргеннен кейін Ақтөбе-Орск тас жолында жол ережесін бұзып, Есет Батыр спорт мектебінің қасында автокөлігімен аударылады. Жол көлік оқиғасының нәтижесінде қасындағы жолаушы ретінде отырған жігіт алған жарақаттарынан көз жұмады. Автокөліктің рөлінде отырған күдікті қазіргі таңда абақтыға қамалды. Осы дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 200-ші бабына сәйкес қылмыстық қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Жиырма үшінші шілдеде қаланың орталығында ірі жол көлік оқиғасы болды. Үш жеңіл көлік және бір автобус соқтығысып, үш адам ауруханаға жеткізілді. Абылқайыр хан даңғылы мен Ғайза Жұбан көшесінің қиылысында 4 автокөліктің қатысуымен жол көлік оқиғасы орын алды. Жол көлік оқиғасының салдарынан 3 адам медициналық мекемеге жеткізіліп, оларға көмек көрсетілді. Қазіргі таңда осы оқиғаның мән-жайын анықтау үшін сараптамалар тағайындалып, және де полиция қызметкерлері сол жерде тиісті жұмыстарын істеп жатыр. Апаттан ВАЗ-2110 маркалы жеңіл көліктің саутамдығы қалмаған. Зардап шеккен екеу осы көліктің жолаушылары. Ауруханаға жеткізілген үшінші адам СНПС Ақтөбе Мұнайгаз акционерлік қоғамына тиесілі Тойота маркалы автобустың жүргізушісі. Рөлде келе жатқанда оның жүрек ұстап қалғанға ұқсайды. Апатқа себеп осы болуы мүмкін. Енді оны оқиға орнында жұмыс жасап жүрген тергеушілер анықтайды. Автобустың алдыңғы бөлігі бүлінген, Лада Приораның алдыңғы және артқы бөлігі соғылған. Төртінші көлік Hyundai Elantra-ға ғана жеңіл зақым келген. Полиция қызметкерлері жаяу жүргіншілерге жол ережесін сақтауға шақырады. Әсіресе ата-аналарға кез келген жерден жүгіріп өтіп, балаларына теріс үлгі көрсетпеуді ескертеді. 22 шілдеде Ағайынды Жұбановтар көшесіндегі нөмірі 300 үйге қарама-қарсы аумақта Рено Сандера көлігі 6 жастағы баланы қағып кетті. Ол анасымен бірге рұқсат етілмеген жерден өткен. Бүлдіршін ауруханаға жеткізілді. Дәл осындай жағдай Мәметова көшесінде де болды. Кия маркалы көлік жолақ жол жерден жүгіріп өтпек болған әйел адамды қағып кетті. Жүргінші облыстық жедел жәрдем ауруханасының хирургия бөлімшесіне жеткізілді.
Быйыл жол көлік апаттары көп. Қаланың ішінде көліктер күнде түйісіп жатат. Кешетінде рейт барысында жол сақшылар тасқараңғыда бірде-бір жарықтарын қоспай скутерайда пара жатқан екі жігітті тоқтатты. Оның бірі жас өспірім болып шықты. Мотороллердің фаралары істен шыққан. Полицияның оларды үйлеріне дейін жеткізіп салудан басқа амалы болмады. Осылай жол бойында бастарын бәйгеге тігіп жүретіндер аз емес. Жылдамдықты шамадан тыс асырып, жол ережелерін бұзған бірнеше көлік жүргізушісі тоқтатылып, үстерінен хаттама толтырылып, айыппұлдар салынады. Көлік жәрменкесі ауданында облыстық полиция департаментінің қызметкерлері жолда қабылдау акциясын өткізді. Соңғы 6 айда өңірде 300-ге жуық жол апаты тіркелді. 369 адам жарақаттанып, 9 адам мерт болды. Балалардың қатысуымен болатын көлік апаттары да көп. 76 жол апатынан 3 бала мерт болды, 80 бала зардап шеккен. Жаяу жүргіншілердің қатысуымен де көлік апаттары былтырғымен салыстырғанда артқан. Былтыр 98 адам көлік апатына түссе, биыл олардың саны 152-ге жеткен. Халық көп жүретін жерлерге, ярмарка, жаңағы осындай базарларға, тағы да басқа жерлерге келіп, біздер осылай осы жерлерге келіп, өздеріміздің түсіндіреміз, әртүрлі сұрақтарға жауап береміз, жаңағы көп сұрақтары көп болады, машинаны тіркеу сұрақтары, жаңағы жол оқиға туралы сұрақтары. Енді қазіргі кезде бізде ол маңызды болып тұр, себебі облыс бойынша жол оқиғасы биыл қатты өсіп тұр, 62%-ға өсіп тұр. Оның ішінде 50%-ға адам өлімі жол оқиғанда болған адам өлімі несі оқиғалары өсіп тұр. Полиция қызметкерлері ақтөбелік көлік жүргізушілерінің талап тілектерін тыңдады. Сөздерінше, жүргізушілерді көліктерді тіркеуден шығару, шетелдік көліктерді тіркеу, жүргізуші куәлігін алу мәселелер алаңдатады. Оған қоса Ресей, Армения, Қырғызстаннан әкелінетін автокөліктерді тіркеуге алу сұрақтарын да көтергендер көп болған. Себебі жол көлік оқиғасына себеп болып, жазадан құтылып, өңір аумағынан шығып кететіндері басым. Қазіргі уақытта біздің жүргізушілердің ең көп қойылатын сұрақтар ол мына шетелдік көліктер. Соның ішінде мына армян елінен, Россия еліне әкелетін, Қырғызстаннан әкелетін көліктері. Қазіргі уақытта оларға ешқандай шектеу жоқ. Осы біздің елімізге әкеліп, себебі біз бір Евросоюздамыз, сондықтан келіп сол көлікті басқара береді. Енді біздің жаңағындай жол ережесіне сәйкес оған жаңағындай сақтандыру полисі болу керек, және де техосмотр болу керек. Енді болашақта қазір енді ішкі істер министрлігіне сұрақ қаралады, олардың ол көліктердің барын уақытша есепке алу. Қалада 1000-нан астам кәмелетке толмаған баланың заңсыз жұмыс істеп жүргендер анықталды. Қалалық полиция департаментінің қызметкерлері кеше ойын сауық орындары мен базарларда жұмыспен қамту акциясын өткізді. Мақсат жазғы демалыс кезінде балалардың құқығын бұзу деректерінің алдын алу. Заңсыз жұмыс істейтіндер қатарында есепте тұрғандар мен қолайсыз отбасында тәрбиеленгендер де бар. Егер ұнамаса енді қазір таңда бір күнге түртіп ұнап тұр ма, енді қазір 26 шілде күні басталған акция нәтижесінде есепте тұрған 200 және қолайсыз отбасында тәрбиеленетін 600 бала заңсыз жұмыс істейтін болып шықты. Олар әсіресе ойын сауық орындары мен көлік жуу нүктелерінде нәпақа табады. Қазір біздің полиция департаментімен жұмыспен қамту науқаны басталып кетті. Оған ювеналдық полиция тобының инспекторлары, сондай ақ мемлекеттік құзыретті органдар, яғни мына білім беру, денсаулық сақтау, сондай ақ жаңағы жұмыспен қамту орталығы жұмылдырылды. Қазіргі таңда науқанның мақсаты бізде жұмыспен қамту, бұл кәмелетке толмағандардың бос уақытын тиімді пайдалану, құқық бұзушылықтың алдын алу, ескерту. Қолданыстағы заңнамаларға сәйкес бала 14-ке толғаннан кейін жұмыс істеуге құқылы, бірақ белгілі шектеулер сақталуы тиіс. Айталық 14-16 жастағыларға тәулігіне 4 сағаттан артық жұмыс істеуге тыйым салынады, ал 16-дан 18-ге дейінгілер аптасына 36 сағат жұмыс істей алады. Баланың заңды еңбек ету үшін ата-анасының рұқсат қолхаты керек. Болмаған жағдайда жұмыс қалған мекеме басшылығы да жауапқа тартылып, айыппұл төлейді. Ақжар жақта оқимын. Ақжарда нешінші класс? 9. Енді оны оқимын. Атанам рұқсат берді. Рұқсат берді ма? Иә, берді. Қағаз жүзінде? Жоқ, рұқсат берді ғой, істеуге болады деп. Бар деді ма? Істей бер деді жұмыс. Жұмыс уақытың нешеден нешеге дейін? Сағат 10-11-ден кешкі 5-ке дейін ба? Таңертең 9:30-дан бастап 6-ға дейін. Кешкі 6-ға. Иә. Ата анаңыз сізге қағаз жүзінде рұқсат берді ма? Иә. Қолхат жазып берді ма? Мына менің хозяинім. Иә. Жазып берді ғой.
Атанан жалпы біледі осы үш жерде сауда жасалатқаныңызды? Да. Кеше қолхат жазып кетті. Еңбек шарты бұзылған жағдайда атанаға 6363 жұмыс берушіге 50 мыңнан 100 мың теңгеге дейін айыппұл салынады. Кәмелетке толмағандар сағат кешкі 10-нан кейін жұмыс істемек түгілі атана қарауынсыз көшеде де жүре алмайды. Қалта ұрысынан сақтаныңыз. Қалада қоғамдық көліктермен аялдамаларда осындай ескерту парақтар ілінді. Тәртіп сақшылары мұндай алдын алу шараларын үнемі жүргізіп отырады. Қолының сұғанағы барлар тірлігін тоқтатпайды, ал тұрғындардың өздеріне бекем болған абзал. 2019 жылдың басынан бері Ақтөбе қаласы аумағында 358 қалта ұрлығы тіркелініп, оның ішінде 45 тұлға ұсталынды. 59 қылмыстық іс дәлелденіп, ұрлықтардың бірнеше мәрте қайталанғандығы анықталды. Абайлаңыз, қалта ұрлығы деген буклеттер жасалынып, қалта ұрылары ретінде ішкі істер органдарында есепте тұрған 78 тұлғаның фотосуреттері мен плакаттар ілінді. Облыс аумағында заңсыз келуші жаз жедел алдын алу шарасы өтті. 4 күнде 587 шетелдік әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Оның 8-і Қытай азаматы, 105 шетелдік ел аумағынан шығарылды. Сонымен қатар өзге ел азаматтарын қабылдаған 65 адам тіркеу ережесін бұзған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. 26 қазақстандық шетелдік жұмыс күшін пайдалану ережесін бұзған үшін айыппұл төледі. Ал Мәртөк ауданында ресей азаматтары 2 қылмыс жасаған. Олар есірткі затын мемлекеттік шекара арқылы өткізуге тырысқан және қаруды заңсыз сақтаған. Бұл туралы облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлады. Қалада көп қатарлы тұрғын үй қасбеттері, дүкендер, гараж қоршауларға граффити жазумен есірткі сататын интернет сайттарды жарнамалау деректері анықталды. Оны тәртіп сақшылары жастар ресурстық орталық мамандарымен бірге әшкерлеген. Граффити жазуларды таратушылар 10-нан 20 тәулікке дейін қамалады, немесе 10-20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Қазіргі таңда Ақтөбе облысы полиция департаментінің есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының қызметкерлері жастар ресурстар орталығының мүшелерімен осы жазуларды өшіру жұмыстарын жалғастыруда. Осындай жазуларды көрген азаматтар болса, жаңағы полиция департаментінің телефондарына хабарласып, хабар беруіңізді сұраймыз. Есірткі және психотроптық заттарды сатумен айналысатын сайттардың домендік аумағы Ресей территориясы ғана. Ақтөбеліктер бұл интернет дүкендерді пайдалана алмайды, алайда бізде әлеуметтік желіні пайдаланып есірткі сатушылар бар. Олар есірткіні жасырған жерін ғаламтор арқылы сатып алушыға хабарлап, сатып алушы сол жерден тауарды алғаннан кейін ақшаны да электронды түрде жолдайды. Жыл басынан бері интернет желісіне мониторинг жүргізу барысында есірткі сату және жарнамалаумен айналысатын 250 сайт анықталған. Құқық қорғау саласына қатысты мәселелерін тұрғындар енді халықтық кеңсеге барып айта алады. Мұнда азаматтарға арналған қабылдау бөлмесі фронт кеңсесі ашылды. Ақтөбеліктер тәртіп сақшыларынан Қазақстан азаматтығын алу, тұрақты мекенжайын ауыстыру, елден тыс жерлерге шығу мәселелері бойынша да кеңес ала алады. Ақылдаса отырып сыбайлас жемқорлық департаментімен бірге осы мына халық кеңсесінде осы көп шоғырланған жерде фронт офистерді аралап халықтардың қандай мүмкіншіліктері бар, арыз шағымдары бар, талаптары бар, соны қабылдау үшін осындай халыққа жағдай туғызып отырмыз. Қандай жағдайда болмасын, қылмыстық істер болмасын, арыз шағым болмасын, 102-ге хабарласатындар бар. Кейбір жерлерде мына полиция қызметкерлеріне деген халықтың назарлығы бар. Осы жерге келіп полиция қызметкерлері қатысып отырған жерге өздерінің сұхбаттарын, арыз шағымдарын бере алады. Фронт офис облыстық полиция және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменттерінің бірлескен жобасы. Азаматтарды қабылдау бөлмесінің қызметкерлері тұрғындармен тікелей жұмыс жүргізеді. Өтініштерін қабылдап, бірден мәселені шешуге кіріседі. Бұл ашықтық пен жеделдікті қамтамасыз етеді, сыбайлас жемқорлық деректерін азайтады, дейді мамандар. Амангелді Құшановтың ерлікпен қаза тапқанына биыл 20 жыл. Облыстық мамандандырылған күзет қызмет басқармасы ұжымы қаһарман әріптестерін естерінен шығарған емес. Жыл сайын Амангелді Құшанов құрметіне Ақтөбеде де Батыр туған ауыл Қобда ауданында да түрлі іс-шаралар өтіп тұрады. 20 шілде күні күзет басқармасы бастығының орынбасары Руслан Маханов бастаған бір топ өкіл Қобдада Амангелді Құшановты еске алу шарасына қатысты. Бұл жиынды өткізуге Қобда аудандық әкімдігі де мұрындық болды.
Қобдалық бейбіт күннің батырлары Амангелді Құшанов, Айса Қартов және Абай Нұрымжановтарға ескерткіш Қобдауданның орталығындағы мәңгілік ел саябағына қойылған. Амангелді Құшанов облыстық ішкі істер басқармасы жанындағы күзет қызметіне 1995-98 жылдары күзет басқармасында бөлімше командирі болып жұмыс жасайды. 1998 жылдан сол қайғылы күнге дейін рота командирінің тәрбиеші жөніндегі орынбасары қызметін атқарады. Митинг соңында ескерткішке гүл шоқтары қойылды. Еске салсақ, Амангелді Құшанов 1999 жылы 5 тамызда оқ қошып қаза тапты. Оқиға кешкі сағат 8-дер шамасында Шанхай ауданы Тұрар Рысқұлов көшесі бойындағы сол кезде Есетжан деп аталған дүкен алдында болды. Қаруланған қарақшылар дүкенге шабуыл жасаған. Дүкенші қылмыскерлердің көзін ала бере артқы есіктен сыртқа сытылып шығып көмекке шақырып айқайлайды. Бәзбіреудің көмекке шақырған жанайқай үйінің алдында көлігімен әуре болып жүрген Амангелдінің құлағына шалынады. Ол уақытта Амангелді еңбек демалысында жүрген. Біздің мамандандырылған күзет қызметі басқармасы осы жерде, осы артымызда тұрған зданияда орналасқан болатын. Сондықтан осы жерде барлық айқай шуды естіп, қарудың атылғанын естіп, сол уақыттағы жақын жердегі күзет қызметінің патрулі көмекке келіп, сол қылмыскерді сол жерде тұзақтайды. Қашып бара жатып Байкал тапаншасынан атқан қылмыскердің оғы Амангелді Құшановқа 2 метр жерден дарған. Дәрігерлер оны өлімнен арашалай алмады. Осы Шанхай ауданында бір көшеге Амангелді Құшанов есімі берілді. Осы көшемен ол күдіктілер ізіне түскен екен. 3 қылмыскерде құрықталып тергеу 1,5 жыл бойы жүрді. 99 жылы қаза болғаннан кейін 3 адам ұсталды. Соның ішінде исполнитель бір адам грузин ұлты. Фамилиясын айтпай қояйын, ол кісілер уже шығатыр, шыққан шығар уже 21 жыл бас бостандығынан айырылды. Әрқайсы? Біреуі. Екіншісі соучастник болып 12 жылға кетті. Сосын үшіншісі 1 жыл жарым алып еді. Онымен следствие жүрген уақытын бәрі қос жіберді. И ол сол жерде бас бостандығынан босап шықты, иә. Мынау групповой болғасын ойлап едік, хотя бы біреуіне смертный казнь берер деп. Енді ол жерде мықты адам затына мықты большой опасность они представляли. Он ходил, бесперебойно стрелял в этот момент. Енді өтті өмір ғой қазір, бәрі де өтті. Айтады ғой, раны лечит бремя деп. Нет, наоборот, они еще больше у тебя появляются, и очень тяжело. Сейчас с возрастом вообще все это воспоминания, и детям, и мне в частности. Ну, это все воспоминания остается. Қазақстан Республикасы президентінің 1999 жылғы 27 тамыздағы жарлығымен полиция лейтенанты Амангелді Құшанов қайтыс болғаннан кейін ерлігі үшін медальмен наградталды. Амангелді Құшановтың туған жері Қобдаудандағы Калиновка ауылында және қалада көшелерге есімі берілді. Көшелерде және Амангелді Құшанов оқыған Калиновка орта мектебінде мемориалдық тақталар орнатылды. 2000 жылы Ақтөбе облысының полиция департаменті ғимараты жанында қызметтік міндеттерін орындау кезінде қаза тапқан қызметкерлерге арналып орнатылған ескерткішке есімі жазылды. 2012 жылы Ақтөбе облысы мамандандырылған күзет қызмет басқармасының ғимараты жанында қаза тапқан қызметкерлерге арналып ескерткіш орнатылды.